Астана медицина университеті жалпы медицина 418 топ студенті Ажыманова Айдана Үсенқызы. Жүрек аускультациясын жасау техникасы. Ең алдымен пациентке түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Біз сізге қазір жүрек аускультациясын жүргізетін боламыз. Пациенттің, яғни үстінен белгі аймағына дейін киімін шешуін сұраймыз. Пациент бізге ыңғайлы болу үшін тұрып тұрса, немесе отырған қалыпта да жасауға болады. Жалпы жүрек аускультациясын жасау кезінде бізде 5 нүктені тыңдау арқылы жасаймыз. Ең алдымен бірінші тыңдау нүктесі бізде бұған аорта сызығы бойымен 5-ші қабырға аралықтан 1-1,5 см ішке орналасады. Яғни бұл жерде біз митральді қақпақшаны тыңдаймыз. Бізде екінші тыңдау нүктесі төстің оң жақ қырынан 2-ші қабырға аралықта тыңдайтын боламыз. Бұл жерде аорта қақпақшасын тыңдаймыз. Және осыған қарама-қарсы төстің сол жақ бетінен 2-ші қабырға аралықта бізде өкпе сабағының қақпақшасын тыңдайтын боламыз. Үшінші тыңдау нүктесі. Бізде 4-ші тыңдау нүктесі. Ол төстің семсер тәрізді өсіндісінің негізінде тыңдайтын боламыз 3 шармалы қақпақшаны. Және 5-ші тыңдау нүктесі, бұл қосымша тыңдау нүктесі деп аталынады. Бұл төстің сол жақ қырымен 4-ші қабырға аралықта тыңдалынады. Жалпы жүрек аускультациясын жасау кезде бізде 2 тонды дыбысты анықтаймыз, яғни еститін боламыз. Бірінші тон диастолалық, ал бірінші тон систолалық, ал екінші тон диастолалық болып табылады. Бірінші тонды біз негізінде жүрек ұшында және де 3 шармалы қақпақшада анық тыңдай аламыз. Ал екінші тонды дыбысты бұл жүрек негізінде жақсы естіледі. Жалпы бірінші тонды дыбыс бізде ұзақ және үлкен үзілістен кейін жақсы тыңдалынады, ал екінші тонды дыбыс бізде кіші және де қысқа үзілістен кейін жақсы тыңдалынады.